Тараз еліміздің сан ғасырлар бойы сақталған мұрасы мен тарихи орталығы. Статистикаға сүйенсек, облыс орталығында 350-ден аса адам тұрады екен. Бүгінде халықты тұрғын үймен қамтамасыз ету үшін шаһарда жаңа ықшам аудандар бой көтеруде. Ал бүгін өңір басшысына автовекет маңынан салынатын жаңа 14-ші ықшам ауданының жобасы таныстырылды. Алдағы жылдары қала аумағы кеңейе түспек. Автобекет маңынан салынатын жаңа ықшам ауданның жобасымен облыс басшысы Кәрім Көкірекбаев танысты. Жоба бойынша бұл мөлтек ауданға жарық, газ, су құбырлары мен жол жүргізу жоспарланған. Үлкен зонамыз болса, конечно. Не зона, если хотят, могут пройти. Может быть, это же не стоит даже. Что нам повторяться, когда вот сама река Талас течет? Я думаю. Ну, уже естественно. В принципе, ойлаған, то, что біздің өзіміздің ойлаған мақсатқа жетіп отырмыз, да? Сондай-ақ жобада саябақ және неке құю сарайы да қарастырылған. Мердігерлердің айтуынша заманауи парк, отбасылық мерекелерді іс-шараларды өткізетін орын болуы мүмкін. Екінші жағынан, кіреберістің оң жағынан ұсынып отқан біз енді тағы бір үш ғимарат ұсынып отырмыз. Сол ғимараттарда мына жиһаз сататын орны болса, мына үйлерге жалпы мына заттар сататын бір үлкен бір жақсы бір дүкен болса, және мына құрылыс материалдар сататын бір арнайы үлкен бір сауда орталығы болса, ол да осы жерге мына кіреберістегі Тараздың сондай бір жаңа идеясы болады. Сонымен қатар 355 мың шаршы метрді құрайтын 5460 пәтер салу жоспарда. Олардың 6-уы 12 қабатты тұрғын үй болса, 12-сі 9 қабатты және 22-сі 5 қабатты болмақ. Бұл жоба былтырдан бері жасалып жатыр. Құдай қаласа, ендігі жылы бұл қолға алынатын жоба. Бұл жерде үлкен зәулім үйлер салынады. Біз жаңа Кәрім Насбекұлына айтып кеткендей, жастар қаласы деп атап отырмыз. Жастар қаласы салынады бұл жерге. Үйлердің сәулеттілік жағына үлкен көңіл бөліп отырмыз. Бұл жерде үлкен 1200 орындық мектептер салынады, балабақшалар салынады. Адамдарға үлкен жаңағы парковый зоналар бар. Сондықтан өздеріңіз байқап отырғандай, Алматы Ташкент жолының жағасындағы участок бұл. Бұл жерге үлкен өздеріңіз көргенде жаңа көрдіңіздер, алдын жағында жастарға барып жаңағы демалу орындарда болады. Болашақта жаңа мөлтек ауданда 1200 орынға арналған екі жалпы білім беретін мектеп, 250 орындық үш балабақша, 16 орталығы, емхана мен онкологиялық диспансер салынады. Келбет Шамшы, Серік Тәжібаев, 77 News.